Облысымызда мектеп лицей жанынан жасөспірімдер мен жеткіншектерге арналған заманауи үлгідегі технопарк кешенінің ашылу салтанаты өтті. Ғылыми орталықтың ашылуына облыстық білім беру саласының мамандары заман талабына сай жасақталған оқу залының мүмкіндіктерін таныстырды. Білім беру және ғылымды дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы қазақстандық білім мен ғылымның жаһандық бәсекеге қабілеттілігін арттыруға бағытталған. Бұл жалпы адамзаттық құндылықтар негізінде тұлғаны тәрбиелеу және оқыту. Елдің әлеуметтік-экономикалық дамуына ғылымның үлесін арттыру. Жас ұрпақты өркениет сатыларына кедергісіз жетелеуге негіз болатын осындай ғылыми орталықтар. Бұл бүгінгі күннің басты талабы. Сондай-ақ елімізде робот техникасын дамытуға баса көңіл бөлінуде. Жастардың осы салада біліктілігін арттыру, құрылғылармен жұмыс істеуге талпындыру, болашақ техникалық мүмкіндігі жоғары орта қалыптастыру дамыған мемлекеттердің негізгі қағидасы. Бұл технопарк ашылу мақсаты IT бағытында, яғни айтқанда 3D арт, программирование, робототехника. Биотехнология бағытында, осы төрт бағытта, яғни IT бағыттары бойынша технопарк ашылып жатыр. Бұл технопарктың ашылуы өте маңызды. Аталған кешеннің құрылысы 2019 жылы өз жұмысын бастаған. Екі қабаттан тұратын ғылыми орталық кабинеттері заманға сай түрлі техникалармен жабдықталған. Оқушылардың құрал жабдықтарды құрастырып, тәжірибеден өткізуіне қолайлы жағдайлар жасалған. Бізде үш кабинетіміз бар. Біреуі VR, 3D VR, екіншісі программинг кабинеті, үшіншісі біздің робототехника кабинеті. Жабдықтар олар, получается, үш түрлі Vivo VR, Vivo Cosmo VR очкилері, және де 3D принтерлер. Лазер, фрезер, бүкіл станок бойынша балалар келіп, өздері-өздерінің проекттерін ашып, бастап, и дамыталады. Мұғалімдердің айтуынша, қазірдің өзінде 50-ге жуық оқушы ғылыми кешенге қызығушылық танытқан. Алдағы уақытта бұл орталыққа тек лицей оқушылары ғана емес, облыс көлемінде ғылым білімге құштар 7-10 сынып оқитын оқушылар шақыру техникалық бағыт-бағдар беру көзделуде. Нұрай Махонова, Талғат Қуанышов, жаңалық қызметі.